Біз артық салмақтың туындауын, денеміздің сымбатты болмауын, фитнес салына бармауымызбен, уақытымыздың шектеулі болғанымен байланыстырып жатамыз. Біле білсеңіз, фитнес салында жүргендердің барлығы арықтап жүр деген сөз емес. Ол өзіңізге байланысты. Үйде де артық салмақтан арылып, денені шынықтыруға болады. Ол үшін сіз күніне 2 мәрте отырып тұру жаттығуын 1 минуттан демала отырып жасасаңыз жеткілікті. Себебі артық салмақтан арылу үшін дәл осы қимыл әрекет тиімді. Демек, бұл жаттығуды сіз үйде де жасай аласыз. Келесі әрекетті шалқаңыздан жатып алып, дәл осы қалпымызда аяғымызды қосып, жоғарыға көтеріп түсіреміз. Дәл осылай 20 рет жасап, 1 минутыңызды үзіліске арнаңыз. Екінші мәрте жаттығуға көшкенде, ішіңіздің бұлшық етінің ауырсынғанын сезесіз. Бұл шынығудың бастапқы нәтижесін білдіреді. Осылай 2 күнде 1 рет тұрақты жасап тұрсаңыз, артық салмақтан оңай арыласыз. Есіңізде болсын, қозғалыстың аздығы, шектен тыс тамақтану, бұның барлығы артық салмақтың артуына келіп соғады. Бұл жасаған жаттығулардың барлығы сіздің денеңіздегі артық калорияны жағуға көмектеседі. Және тамақтану тәртібін де ұмытпағаныңыз абзал. Деніңіз сау болсын.